Ал дүбірлі додаларда талай рет топ жарып, халықаралық жарыстарда ел мерейін асқақтатқан отандық чемпиондар жас спортшылармен тәжірибе бөлісті. Шашасына шаң жұқпаған жүйріктер спорттағы дарынды балаларға арналған республикалық мектеп-интернатында шеберлік дәрісін өткіздім. Спортта сүрінбеудің қыр-сырымен Бауыржан Жауынтаев, Арман Шылманов пен Владимир Седов бөлісті. Шәкірттер дзюдо, таэквондо мен ауыр атлетикада алда болудың амалдарын үйренді. Жүзден жүйрік шыққандармен жаттығу күнде бола бермей, сондықтан бұл кездесуге жүзден астам жасөспірім қатысты. Тәжірибелі спортшылардың тактикасы жастар үшін баға жетпес тәжірибе, дейді мамандар. Ашып келатқан артымыздағы спортшыларды кішкене құштарлығын арттыру және де өздерінің шеберліктерін арттыру үшін жасалып жатқан шара. Сондықтан да өзімізде осындай шараға өте қуана қатысамыз және көрсетеміз. Және де алда тек қана өзіміздің артымыздан тай-тай басып келе жатқан спортшыларымызға тілейтінім үлкен жетістік. Өзіміздің көк байрағымызды жоғары көтере берсін.